баршаңызға сәлем. Бүгін осындай оңай әрі қолжетімді ингредиенттерден тұратын цезар салатын жасаймыз. Ол үшін тауық етін қайнатып аламыз да тураймыз. Батон немесе тостқа арналған нанды алып, кубиктап тураймыз. Туралған нандарды енді қорып аламыз. Мен мультипекердің ішінде дайындаймын. Сковородкаға да дайындауға болады. Бірінші кішкене май құйып қыздырып аламыз да, нанда чесноктың дәмі шығып тұру үшін чеснок салып қорып алуға болады. Салат жапырақтарын, қызанақ, жұмыртқаны турап аламыз да, үстінен дайын болған нандарды және тауық етін саламыз. Осының үстіне тұз, 2 ас қасық оливка майын және де кез келген цезар соусын қосып араластырамыз. Теркадан өткізілген сырды себеміз. Салатымыз дайын. Осындай оңай әрі тез дайындалатын салат өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Алмаған видеоны са лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған White Baby. Қош сау болыңыздар.